Сәлеметсіздерме, 11 сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдыңғы видеода мен сіздерге ұбт-та кездесетін тест тапсырмаларын талдаған болатынмын. Бүгін мен соның екінші нұсқасын талдайтын боламын. Яғни мен Қазақстан тарих дейтін сайттан алып отырмын. Бүгін екінші нұсқаны талдайтын боламын. Бізде бірінші сұрақ. Қазақстан халқының бірлігін нығайтуға бағытталған ірі қоғамдық ұйым. Асы Қазақстан жазушылар одағы, Б Қазақстан журналистер одағы, С Қазақстан халық ассамблеясы, Д бала құқығы қорғау ұйымы. Яғни бізде С нұсқасы Қазақстан халық ассамблеясы. Екінші сұрақ. 15-16 ғасырларда жазылған Жәмиғет ат-Тауарих шығармасының авторы. А нұсқасы Әбілғазы Бахатыр, В нұсқасы Усман Хуистани, С. Мухаммед Хайдар Дулати, Д. Қадырғали Жалайыр, яғни бізде Т нұсқасы Қадырғали Жалайыр. Үшінші сұрағымыз. 1841 жылдың Жәңгір ханның бастамасымен ашылған мектеп. Асы әскери училище, В. Медресе, С. Зайырла, Ж. Жәдиттік. Яғни бізде С нұсқасы Зайырла. Төртінші сұрақ. Келешекте күннің болашағын білуде тарих анық құрал болады деп көрсеткен Алаш қозғалысының көсемі. Анысқасы Әлихан Бөйханов, В. Мұхамеджан Тынышбаев, Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынов. Яғни бізде анысқасы Әлихан Бөйханов. Келесі бізде 5-ші сұрақ. Біздің заманымызда бұрынғы 1-ші мыңжылдықтың соңында Жетісу, Тарбағатай және Тянь-Шань аумағында құрылған мемлекет. Асы Сармат, Высы ғын, сы қаңылы, ды үйсін. Бізде ды нұсқасы үйсін. 17-ші ғасырдың соңы мен 18-ші ғасырдың басында жасалған заңдар жинағы. А нұсқасы жасақ, ы нұсқасы алтын ғасыр, сы нұсқасы есім ханның ескі жолы, ды нұсқасы жеті жарғы. Бізде ды нұсқасы жеті жарғы. Келесі. Ақназар ханнан кейінгі Бұхар ханның қолдауымен хан сайланған. Асы бұрындық, осы қасым, сазы шығай, ды тәуекел. Яғни бізде сын ұсқасы бұл шығай. Яғни 83 жылға келген, билікке келген. Келесі сұрағымыз бізде сын. Асы екінші сұрақ. Ол бұл бетті ол іште. Я деген дейді, не? Айтер. Келесі, Хақназар ханнан кейін Бұқара ханның қолдауымен хан сайланған. А нұсқасы бұрындық, В нұсқасы қасым, С нұсқасы шығай, Д нұсқасы тәуекел бізде, С нұсқа шығай. Ары қарай, 8-ші сұрақ. Қара Қытайлар мемлекетін Жетісудағы саяси ықпалының күрт өзгеруіне себеп болған оқиға. Асы күшіліктің Жетісуға келуі, Б. Харизм шақпен күрес, С. Шыңғысханның жаулап алуы, Д. Мұсылмандарға қолдау көрсету. Яғни бізде А нұсқасы күшіліктің Жетісуға келуі. Келесі 9-ші сұрақ. 18-ші ғасырда Ресей мемлекеті қазақ жерін отарлау үшін ерекше мән берді. А нұсқасы әскери бекіністер желісін салуға. В нұсқасы темір жол құрылысын жеделетуге, С нұсқасы салық мөлшерін азайтуға, Д нұсқасы өнеркәсіптер ашуға. Яғни бізде А нұсқасы әскери бекіністер желісін салуға. 10-ші сұрақ. Азия және Еуропа арасында жошы ұлысында құрылған мемлекет. А нұсқасы Моңғолстан, В нұсқасы Құлагу мемлекеті, С нұсқасы Алтын Орда, Д нұсқасы Әмір Темір мемлекеті. Бізде С нұсқасы бұл Алтын Орда. Енді 11-ші сұрақ бізде контекст. Сізге контекст негізіндегі ұсынылған 4 жауаптың бір түрі жауапты таңдауға арналған тест тапсырмалар беріледі. Контексті мұқият оқып, берілген тапсырмаларға дұрыс жауап беріңіздер. Яғни Қазақстандағы индустрияландыру бойынша бізге беріп тұр. Өнеркәсіптің өндірістік арттыру қажеттілігі, яғни экономикалық әлеуетті тиімді орналастыру қажеттілігі, тұрақты соғыс қаупі, яғни себептері. Ол Қазақстандағы индустрияландыру нәтижелерімен қиындықтар қандай болды. Яғни нәтижелерінде Қазақстан одақ бойынша өндірістің жалпы өнімінің көлемі жағынан 7-ші, электр қуаты өндіруге 6-ші, тас көмір мен мұнай өндіруде 3-ші, қорғанысын өндіруде 1-ші орынға шықты.
түсті металдардың негізгі өндірушісіне айналды. Никель, калий, вольфрам өндіру жұмысын қолға алды. Қиындықтары Қазақстанның экономикалық жағына артта қалуы, дәстүрлі әлеуметтік құрылымның қалдықтары, пайдалы қазбалардың өндірушінің қиындығы, тұтыну заттары өнеркәсіптік басым болуы, инфрақұрылымның әлсіздігі, маманданған жұмыс күшінің тапшылығы болды. Келеңсіз жақтары, яғни ауылдағы өндірістік күштердің күйреуі, Қазақстан өнеркәсібінің шикізаттық бағыты, кәсіби мамандардың басқа аймақтардан келуі болды. Индустриялауды бастау туралы шешім 1925 жыл 90 айында БКПБ 14-ші съезінде қабылданды. Мәскеудің ойынша Қазақ жеделдете индустрияландырған негізгі ауылдардың біріне айналуы тиіс болды. БКП ОК саясатының белсенді Голошекин республикада өндіруші өнеркәсіп пен шикізатын әкетуге арналған теміржол құрылысын жасақтады. Осылайша Қазақстанда ксроның өнеркәсіптік дамыған аймақтарының шикізат базасына айналдыру көзделді. Өндірісті дамыту үшін бірінші кезекте теміржол желісі керек болды. Алматыда Семейге дейінгі Түркістан-Сібір Түрксіб теміржолының құрылысы қазақ акцияда индустриялаудың алғашқы нысандарының біріне айналды. Сұрақ енді сіздерге. Мәтін бойынша индустриалды жылдары салынған теміржолды анықтаңыз. Яғни бізге берілген тесттердің осы айтылған мәтіндердің ішінен тауып жазатын боламыз. Яғни А нұсқасы Орал, Рязан, Б Мойынтұшу, С Түрксіб, Д Орынбор, Ташкент. Яғни бізде бұл С нұсқасы Түрксіб теміржолы. Ең бірінші болып салынған теміржол. Мәтін бойынша БКП 14-ші съезінде қабылдаған шешімді анықтаңыз. Яғни А нұсқасы индустрияландыру, Б әскери коммунизм, С ұжымдастыру, Д ЖЭК. А нұсқасы индустрияландыру. Сызбаны пайдаланып индустриялаудың қиындықтарына жатпайтын белгілерді анықтаңыздар. Дәстүрлі әлеуметтік құрылымның қалдықтары, мамандардың тапшылығы, табиғи ресурстардың тапшылығы, инфрақұрылымның әлсіздігі. Бізде сұнықпасы табиғи ресурстардың тапшылығы. Келесі 14-ші сұрақ. Мәтінді берілген сызба бойынша Қазақстандағы индустриялардың келеңсіз жағын анықтаңыздар. Қорғасын өндірісіне одақ бойынша бірінші орында иеленді. Өнеркәсіп өндірісі артты. Кәсіби мамандар басқа аймақтардан келді. Түсті металдың негізгі өндірушісіне айналды. Яғни біз сыныптасы кәсіби мамандар басқа аймақтардан келді. Келесі 15-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдерді пайдаланып дұрыс деректерді анықтаңыз. Ұлы Отан соғыс жылдарында Қазақстан ксроның ірі шикізат орталығы болды. Ұлы Отан соғыс жылдарында Қазақстанда индустрияландыру басталды. Жезқазған ауданындағы мыс кен орындары жас инженер-геолог Қаныш Имантайұлы Сәтбаев барлау жүргізді. Индустрияландыру бастау туралы шешім 1926 жылы БКП-ның 15-ші съезінде қабылданды. Бізде А нұсқасында 1:3, В нұсқасында 1:2, С нұсқасында 1:4, Д нұсқасында 2:4. Яғни бізде А нұсқасы 1:3. Ары қарай бізде көне түркілер, түркеш қарлықтары замандағы қала мен дала сәулеттесгіштері бой көтерді. Қолданбалы және де бейнелеу мүсіні өнер дамыды. Кедер және Жамкөп сарайлары 7-9 ғасырларда осы айқын мысал болып табылады. Сарайлар мен ғибадатханаларда безендіруге сырлы сурет өрнекті сылақ, оймыш, ағаш тақташылар кеңінен қолданылды. Қабырғаларды әрлендіруге әсемдік және де зомофортты хайуанат пішінде өрнектерді пайдаланды. Суяп пен Наукентте қазба жұмыстар кезінде Будда храмдарының орындары табылды. Ғибадатханалардың қабырғалары сырлы суреттермен безендірілген. Қабырға қуыстарға және көтеріңкі сәкі үстінен Будда мүсіндері табылған. Жамбыл облысында қарлық дәуірі сәулет өнерінің ескерткіші Ақыртас ғимараты орналасқан. Оңтүстік Қазақстан облысының Қаратау баурайында 6-8 ғасырлардағы ортағасырлық Балайш қаласы болған. Ортағасырлық баба ата жұртының орнынан археологтар 6-8 ғасырларда жататын құрылыс тапты. Сұрақ сіздерге енді. Мәтін бойынша теңге шығарылған Жетісудағы орталық қала. А нұсқасы Кедер, Жамкент, Наукент, Суяп. Нұсқасы Суяп.
Мәтін бойынша Будда храмы табылған Суэт қаласындағы орналасқан аймақты анықтаңыз. Ертіс бойы, Есіл бойы, Маңғыстау, Жетісу, яғни бізде бұл Жетісу. Мәтін бойынша қазба жұмыстар кезінде Будда храмының орындары табылған қалалар Суэт пен Науэкен, Суэт пен Отырар, Науэкен пен Сауран, Суэт пен Тарас, яғни бізде Анысқасы, Суэт пен Науэкен. Келесі мәтін бойынша Ақыртас ғимараты орналасқан анықтаңыз. Яғни бұл бізде Жамбыл, Түркістан, Ақмола, Қостанай, Анысқасы Жамбыл. Келесі соңғы сұрақ. Мәтін бойынша 6-8 ғасырларда жататын Қаратау баурайындағы қала Суят, Балач, Отырар, Науэкент. Яғни бізде бұл нұсқасы Балач. Енді тексеріп көрейік. Міне бізде барлығы дұрыс болып шықты. Әлі жауабымыз дұрыс. Бүгін жасылып тұр. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Каналға тіркеуді ұмытпаңыздар. ОБТ-да жақсы балл алып, жақсы көрсеткіш көрсеттіңіздер. Сау болыңыздар. Келесі видеода үшінші сұрағымды талдайтын боламын.